23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні бұл туралы шешімді Біріккен ұлттар ұйымы ассамблеясы қабылдаған болатын. Осы орайда Кентау қаласына қарасты мемлекеттік қызметкерлердің көгінде жүрген бірқатар азаматтарды марапаттады. Толығырақ келесі бейнесікте. Осы аталы күнге орай кенді кенте жергілікті билік өкілдерінің қатысуымен салтанатты шара болып өтті. Мемлекеттік қызметкерлер әкімшілік құқықтың субъектілері болып табылады. Алғашқы болып құқықтау сөз алған қала басшысының орынбасары қызметкерлерді күнтізбедегі жаңа кәсіби мерекемен құттықтап, өз жылы лебізін арнады. Салтанатты жиылыс барысында көп жылдық адал қызмет атқарған мамандар қала әкімінің алғыс хаттарына ие болды. Мен осы жаңағы айсылуға тіленген тілек сол тексте, сондықтан тағы да құттықтаймыз енді мінісіне. Республикамыздың президенті Нұрсұлтан Әбішұлы, көшбасшымыз, еліміздің көшбасшысы, ол кісінің өте сарабдал саясатшылдығының арқасында, өте біліктілігінің арқасында біздің Қазақстанды азған тәжілдердің ішінде әлем таныды, әлемге таныды. Сондықтан мен бүгінгі күні қуанып отырып, бүгінгі күні мен сіздерді мына қолға мемлекет халқымыз бен мемлекетіміз сеніп тапсырған қызметімізге адал болайық, адал болуға шақырамын. Аталмыш мерекені қалалық ішкі саясат бөлімі жүргізіп, әріптестеріне көтеріңкі көңіл-күй сыйлады. Қызметке жаңадан кіріскенімізге көп уақыт болған жоқ. Бүгін салтанатты түрде мемлекетке қызметке кіру туралы ант беріп жатырмыз. Алдағы уақытта осы берген антымыз бойынша халыққа адал, тиянақты, біліктілікпен қызмет етемін деген ойдамыз. 2003 жылдан бастап 23 маусым Біріккен ұлттар ұйымының мемлекеттік қызмет күні деп жариялады. Мемлекеттік сектордың әкімшілік және басқарушылық әлеуетін үдету бойынша ұлттық күш-жігерді нығайту әр елдің экономикалық және әлеуметтік жағдайын дамытуда маңызды рөл атқарады. Тәуелсіздік алған 23 жылдың ішінде президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен мемлекетті қалыптастыру бағытында ауқымды істер атқарылды. Еліміздің экономикалық, әлеуметтік, мәдени жағдай үздіксіз даму жолына түсті. Қазақстанның осындай жетістікке жетуіне мемлекеттік қызметшілердің рөлі ерекше екенін ешкім жоққа шығармайды. Жанна Әлімбаева, Әубәкір Нарбайұлы, Тұран, Түркістан.